Арнаға тіркелеміз, лайк басамыз. Біздің әпке, 151-ші, 152-ші бөлім. Фелис бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Кәсіби деңгейлік деп айып тағылуы мүмкін. Бұл Нихальдың істеп жатқан ісі. Жетер енді, қашанғы сендермен алысып жүреді екенбіз? Маған не дейсіңдер енді? Мынаған қол қойған соң біз де серіктес емеспіз. Бірақ сыбайластығымыз үзілмес деп ойлаймын. Фелиздің ісі прокуратураға жетпей тұрған кезде бұған тосқауыл болатын бір нәрсе табу керек. Сонда не істейміз? Маған сенгеннен басқа амал жоқ. Біздің әпке, 151-ші, 152-ші бөлім соңы. Аударған Нұр Продакшн.